Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, yine bugün biz tağı da süyüktü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanı men, onun adamgerçilik, jeke tulgalık sipatları men tanısu meclislerimizge tağı da bas kosuğumuzda nasip etip otur Allah Teala bizge. Sonduktan da biz jaratuşu Rabbimizden osı meclisimizde bizge paydalı yetuğun sürayımız. Yani bizge paydalı bilim biruğun sürayımız. Bugün biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin otbası müşilerimen tansamız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin otbası müşileri musulmanlar için en ardaktı adamdar. Өткені бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мен сендерге екі нәрсені өсиет етіп тастап кетіп бара жатырмын деді. Біріншісі Аллаһтың кітабы Құран деді. Оған сақтық жасаңдар деді. Және өзімнің отбасымды деді. Оған да сақтық жасаңдар, яғни оларды құрметтеңдер деді. Біз мұсылмандар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның барлық отбасы мүшелерін жақсы көреміз. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оларды жақсы көрген. Және бізге соларды жақсы көруді, соларды құрметтеуді өсиет еткен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның әйелдері мүминдерге ана болып табылады. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның әйелдерінің барлығы әрбір мұсылман үшін анасы ретінде сый құрметке ие болуға тиісті. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның балалары да ислам қабылдаған, исламның кезіндегі мұсылмандардың алдындағы ұлы мәртебеге, оның немерелері де ұлы мәртебеге, оның күйеу баласы болған Али де ұлы мәртебеге ие. Біз оларды жақсы көреміз. Және Аллаһтың алдында біз оларды жақсы көретінімізді куәлік береміз. Әрі бізді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламмен бірге, оның сахабаларымен бірге, Аллах олардың барлығына разы болсын. Және оның отбасы мүшелерімен бірге жәннатта фирдаус бақтарында болуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Бүгін біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның балаларынан бастаймыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жалпы жеті баласы болған. Оның үшеуі ұл, ал төртеуі қыз болған екен. Ең біріншісі оның баласы Әл-Қасим болған. Әрі осы баласының атымен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның куниясы болған. Яғни куния деген Абул-Қасим, Абу-Талха, Абу-Абдур-Рахман, Абу деген әкесі деген. Мысалы Абу-Ибрахим деген сөз Ибрахимнің әкесі. Абу Мухаммад деген сөз Мухаммадтың әкесі. Сондықтан да мысалы мұсылмандар бір-бірін кунемен шақырады. Кунемен шақыру бұл не? Мақталатын амал және адамға деген сүйіспеншілікті арттырады. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның үлкен баласының аты Әл-Қасим болғаннан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның куниясы Абул-Қасим болған. Содан кейін оның қызы Зейнаб болған радиаллаху анха деп айтамыз. Аллах оған разы болсын. Не үшін? Өйткені ол мұсылман болған, исламды қабылдаған. Содан кейін оның қызы Рукайя болған. Ол да исламды қабылдаған. Аллах оған да разы болсын. Содан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қызы Ум Кульсум деген қыз болған радиаллаху анха. Ол да исламды қабылдаған. Содан кейін бесінші оның қызы Фатима радиаллаху анха. Ол исламды қабылдаған және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оны өте қатты жақсы көретін болған. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ол жәннаттың әйелдерінің ханшайымы болатындығымен оны сүйіншілеген. Содан кейін оның баласы Абдуллах деген баласы болған. Оны сондай-ақ Ат-Тайип және Ат-Тахир деп айтатын болған.
содан кейін ең кішкентай Ибрахим оны Мария атты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның көңі туған болатын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның Ибрахимнен басқа балаларының барлығы Хадиша анамыздан болған. Яғни басқа әйелдері пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға перзент туып бермеген, иә? Басқа анамыздан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның балалары болмаған. Барлық балалары ол Хадижа анамыздан болған екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның барлық балалары тек Фатимадан басқа оның көзі тірісі кезінде қайтыс болып кеткен. Ал Фатима, Аллах оған разы болсын, ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан кейін 6 айдан кейін қайтыс болады. Оның сабыр еткені үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламмен қиын замандарды бірге көрді. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бірде Меккеде оны мүшриктер қудалайтын кезде намаз оқып тұр, намазға сәждеге жығылған кезде бір топ мүшриктер анау жерден барып түйенің ақтарылған ішек қарнын көтеріп келіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның үстіне тастаған кезде сол кезде Фатима ол соны естіпті, жүгіріп келіп жаңағы үстіндегі нәрселерді тазалайды. Міне сол қиыншылықтардың барлығын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламмен бірге көріп өскен пайғамбарымыздың сүйікті қызы. Оны Алла тағала сондай оның сабырлық көрсеткені үшін және ол Алла тағаладан сондай сыйға үміт еткені үшін Алла тағала оны жәннаттың әйелдерінің ішінде жалпы әйелдердің ішіндегі ең жақсы әйел мәртебесін сыйлады оған және ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның қыздарының ішіндегі ең жақсы қызы болды. Оның қыздарының барлығы пайғамбарлық кезеңге дейін өмір сүрді. Әрі олардың барлығы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламмен бірге хиджра жасады, ислам қабылдады, сөйтті де Мединаға көшті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның екі қызы Усман радиаллаху анхудың әйелі болған. Яғни біреуі қайтыс болғаннан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам оған екінші қызын берген. Сөйтіп ол Усман зу нурайн деп айтылады. Яғни ол екі нұрдың иесі деп аталады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның Фатима деген қызының күйеуі Али радиаллаху анху болған. Ол төртінші салиқалы халифа болып табылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның көкелеріне келетін болсақ, яғни әкесінің ағаларымен, туған ағаларымен інілеріне келетін болсақ, олардың саны 11 болған. Солардың ішіндегі екеуі ғана исламды қабылдаған. Олар шахидтердің мұрзасы Хамза радиаллаху анху. Ол Хамза радиаллаху анху өте жауынгер кісі болған. Өте ер жүрек кісі болған. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға иман келтіріп, исламды қабылдап, онымен бірге Мединаға көшеді, хиджра жасайды. Және онымен бірге шайқастарға қатысады. Және Ухуд шайқасында ол оның мүшриктер өлтіреді. Ол сөйтіп шәһид болады. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ол туралы ол шәһидтердің мұрзасы дейді. Яғни жәннаттағы шәһидтердің мұрзасы кім деп сұраса сендерден, не деп айтасыңдар? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның көкесі Хамза радиаллаху анху. Содан кейін исламды қабылдаған көкесі пайғамбарымыздың ол Аль-Аббас болған радиаллаху анху. Аль-Аббас пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қайтыс болғаннан кейін де көп жылдар өмір сүрді. Омар радиаллаху анхудың тұсында өмір сүрді. Және одан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның немере інісі Абдуллах ибн Аббас деген атақты баласы болған. Сол Абдуллах ибн Аббас ол Құранның ең үлкен тәпсіршілерінің бірі болған.
Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o için dua etip ve Allah buğan Kur'an'dı tüsünüşi et deyip dua etken. Yani o osı ümmetin en ulu Kur'an'dı en jaksı biletin adamı bolgan. Sodan kiyen onun baska kökeleri Abu Talib, onun atı Abdumanaf bolgan. Abu Talib Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e öte köp kömektesken. Көп қорғаған оны мүшіріктерден. Және ол тірі кезінде мүшіріктер оған қол сұға алмайтын, батылмайтын. Өйткені Абу Талиб сол рудың, Бану Хашим руының басшысы еді. Сондықтан да мүшіріктер аяғын тартатын, батылмайтын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға қол тигізуге. Бірақ ол исламды қабылдамады. Ол өлім төсегінде жатқан кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оның жанына кіреді. Сол кезде оның жанында Абу Джахил болады және тағы біреу болады мүшриктерден. Сөйтеді де ол, «Я, көке» дейді, «Исламды қабылдасаңызшы» дейді, «Ла илаха илляллах» деп айтыңыз дейді. Сонда солар арқылы мен сізге қиямет күні Аллаһтың алдында не істеймін дейді, сұраймын дейді, сұраймын дейді. Бірақ қасындағы Абу Джахил және қасындағы тағы бір мүшрик Абу Талибке, «Я, Абу Талиб, сен сонда ата бабаңның дінін тастайсың ба?» не дейді. «Абдул Муталибтің дінін тастайсың ба?» адамдар не деп айтады дейді. Сөйтеді де Абу Талиб, «Мен Абдул Муталибтің дінінде қалам» деп айтады да сөйтіп мүшрик болып өледі. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің бір хадисінде, «Ол маған көп көмектескен, ол негізі мүшриктердің бәрі тозақта. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға оның сол қамқорлығы жасағаны үшін және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үшін Алла тағала оған ең жеңіл жаза берген. Ол тозақтың ең жоғары деңгейінде болады. Оның жазасы оның аяғында оттан жасалған аяқ киім болады. Содан оның миі қайнайтын болады. Тағы оның бір көкесі Абу Лахаб. Оның аты Абдул-Узза болған. Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға өте көп зиян тигізген және кәпір болған. Өте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды жек көретін кәпір болған. Оның қорлық көретіндігі туралы Аллаһ тағала өзінің қасиетті Құранда қиямет күніне дейін оқылатын дұрыс айтасыңдар бағалар. Әл-Масад сүресін түсірген. Таббат яда аби лахаб ва табб деп. Абу Лахабтың екі қолы құрсын деп. Кейін оның Аз-Зубайр, Абдул Қаба, Әл-Муқауим, Дирар, Қусам, Әл-Мұғира, Әл-Айдак деген көкелері болған. Оның көкелерінің ішінде тек Хамза мен Әл-Аббас дінді қабылдаған екен. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның алты әпкесі болған. Яғни әкесінің әпкелері және қарындастары. Не деп айтады? Әпке дейді ма? Апай дейді ма? Біреулер апай дейді, біреулер тәте дейді, біреулер әпке дейді. Сондықтан да олардың ішіндегі ең біріншісі Сафия. Ол Аз-Зубайр ибн Әл-Ауам деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям атақты сахабасы. Пайғамбарымыз өте жақсы көрген, әрбір пайғамбардың өзінің хавари болған деп айтқан. Яғни Иса алейхиссаламның өзінің жанындағы сахабалары хаварилер болған, жақындары, өте жақын сахабалары. Аз-Зубайр менің хавариім деп айтқан екен. Содан кейін міне соның анасы Сафия. Сафия деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның несі болған, әпкесі болған. Сондай оның Ум Хаким Әл-Байда, Атика, Барра, Аруа, Умайма деген әпкелері болған екен. Міне осымен біз бүгінгі сабағымызды аяқтап, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын дейміз. Және оның отбасы мүшелеріне және сахабаларына да Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын деп, سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك